Әдетте бәсекелі нарықта әр оператор өз стратегиясын бөлек-бөлек жасайды. Бірі бағаны төмендетеді, бір акция ұйымдастырады, енді бір қосымша қызметтер ұсынады. Бұл жағдай қарапайым тұтынушылардың құқығын таптау деп есептейміз. Себебі баға өседі, бірақ нарықта балама оператор жоқ, яғни тұтынушы таңдау мүмкіндігінен айырылады. Нәтижесінде абоненттерге басшысыз жоғары ақы төлеу міндеттеледі. Статистикалық деректерге көз жүгірсек, 2023 жылдан бері байланыс тарифтері 7-ден 57% аралығында қымбаттапты. Қазақстанда 26,3 миллион мобильді жазылым бар. Бұл халық санынан да көптеген сөз. 18-де 8 миллион азамат мобильді интернетті пайдаланады. Бұл цифрлар мобильді байланыс қазір жай қызмет емес, елдің цифрлық тұтастығын ұстап тұрған стратегиялық ресурс екенін дәлелдейді. Яғни бағаның тұрақсыздығы экономикалық ғана емес, аса үлкен әлеуметтік қауіптің де белгісі. Дәл қазір қоғамда байланыс операторлары нарықтағы өзінің үстемдігін пайдалана отырып, монополиялық келісім жасау ықтимал деген пікір өрттей қаулап тұр. Сондықтан Аманат фракциясы агенттік келесі шараларды жүзеге асыруды қажет деп есептейді. Аталған шаралар президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтып өткен бағаны тұрақтандырудың маңызды тетігі болмақ. Бірінші, интернетті жеткізу және тарату секторларында монополиялық келісімге қатысты ықтимал фактілер бойынша кешенді тексеру жүргізу қажет. Екінші, үкімет ұялы байланыс нарығын монополиядан арылтуға қатысты шараларды қолға алуы тиіс. Бұл ретте мемлекет қауіпсіздігі мен тұтынушылар мүддесі бірінші кезекте ескерілуі қажет. Үшінші, ұялы байланыс пен интернет сапасын арттыру үшін мобильді интернеті жоқ ауылдарға желіні жеткізу бойынша нақты жол картасын әзірлеу керек. Төртінші, ұялы байланыс нарығындағы заңсыз ерекше құқықтарды жою және нарыққа жаңа қатысушыларды енгізу арқылы бәсекелестікті арттыру қажет деп санаймыз.